Осы шыма дүйім жұрт қаламыздың 9 нүктесінде жиналды. Тұрғындар теле 2 номерін алу үшін асығуда. Алдыңғы қатары Европалық байланыс операторы теле 2 енді Шымкентте. Дискаунтер Европалық операторының қолайлы ұсыныстарына Шымкенттік жастармен қатар зейнеткерлер де қызығушылық танытты. Солардың бірі Валентина Угарова. У меня дети живут в Кемерово. Менің немерелерім мен балдарым Кемеровада тұрады. Олардың барлығында теле 2. Маған да ыңғайлы болды. Актив номерімді теле 2-ге ауыстырдым. Теле 2-нің Қазақстандағы жұмысы негізінен 2011 жылдан бастау алады. Ал оңтүстікте ол енді ғана кірісті. Дискаунтер Европалық операторы ел азаматтарына байланыстың жоғарғы сапасын арзан бағамен ұсынып отыр. Яғни барлық бағыттарға 8 теңге. Артық төлемсіз, тіпті қалалық нөмірлерге де хабарласуға болады. С выходом Теле 2 цены на сотовую связь. Теле 2-нің шығуы ұялы байланыс құнын айтарлықтай төмендеуіне алып келді. Оңтүстік Қазақстан тұрғындары бұл байланыс түріне қосыла отырып, бұрынғы шығынды 2, тіпті 3 есеге дейін қысқартады. Біз абоненттерге секундтық тарифтеуді ұсынып, абоненттік төлем алмаймыз. Және барлық бағыттарға қоңырау шалу 8 теңгеден. Ашылу салтанаты барысында Теле 2 шырайлы шаһарымыздың батыл әрі жас таланттары 500 мың теңге үшін таласқа түсті. Оңтүстік жұртшылығына арзан тілдесуді ғана емес, барлық жағдайда ұтымды болуды ұсынған компания әлем және қазақ жұлдыздарының қатысуымен керемет концерт қойды. Заманауи үлгіде ән салатын Ерболат та Теле 2-ні көптен бері қолданатындығын жасырмады. Теле 2 керек десеңіз жертөледе де ұстайды. Менің ол жерде студиям бар. Басқа байланыс жүйелері өшіп қала береді. Тек Теле 2 ғана жұмыс істейді. Жобаның ұйымдастырушылардың айтуынша, Теле 2-ге мамыр айына дейін қосылған әрбір қолданушы желі ішінде 50%-дық жеңілдікке ие болады екен. Акция біздің облыста ғана жарамды, ал жаңа ұялы байланыс салондарының мекен жайы экранда көрсетілгендей.